жүрегімнің қалауы сол болды ма, еріктілікке біреуге көмек жасағым келді, біреуге өзімнің керектігімді сезіну керек болған шығар. Мен анам өте мерімді, сондай жүрегім болып адам болды. Арқашаны қол созатын бәріне. Сондай тәрбие берді соған. Қарап, мен де сондай адам болып өстім. Ой жүгіртіп қарасаң, негізі мейірімділік жасауға кішкентай кезімнен құштар екенмін. Біздің ауылда біздің көршіміз көпбалалы отбасы болды. Сол үйге әжем жиі өзінің қаймағын, сүтін беріп тұратын. Менің есімім Тұрлыбекова Асел. Мен Целиноград қаласында тудым. Жасым 36-да. Мен Целиноград қаласындағы 28-ші мектепті бітірдім. Содан кейін политехникалық колледжде оқыдым. Есеп пен аудит мамандығында. Содан кейін агротехникалық университетінде энергетикалық факультетін бітірдім. 2008 жылы тұрмысқа шықтым. Жолдасым бар, 3 балам бар. Ең үлкен қызым жасы 10-да. Содан кейін 9 жаста ұлым бар. Ең кішісі 5 жастағы ол бала. Қызым 4-ші сыныпта оқиды. Көптеген олимпиадалардың жүлдегері. Каратэмен айналысады. Ол Астана чемпионы, Қазақстан республикасының чемпионы. Ресейге барып, күміс жүлдегені алып келді. Сосын Азия чемпионатында қола медаліне ие болды. И там ты. Отсу. Жолдасым өзінің фирмасы бар, жекеменшік, әйнек, есік және басқа сондай заттарды жасайтын. Бірінші өзің айылым еріктікке келді. Сосын бір жылдан кейін, бір жылдан, бір жарым жыл мені группаға қосты. Мен де группаға кіріп, көмектесіп, машинамен жүріп, киім тасып, продукт алып, көрінбей, көмектесіп, әйеліме көмектесіп жүрдім. Біздің еріктілер тобында 4 адам бар. Ол мен, мен жолдасым Арыстан, Гүлмира және Лаура. Біз төртеуміз, тобымыз 4 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Сол уақытта талай көмек көрсеттік. Қазір бізде 100-ден астам жалғыз басты және аналар, көпбалалы отбасылар бар. Мұнжасарова Гүлмира Ермекқызы, 2 балам бар. Кішкентай балам шетелде оқуда. Сол жақта Спарта Прада деген командада футболшы, профессионалдық. 2 немерем бар. Айлин, Исмаил бірге жаңа келді. Осы жолдасым Ерік, осы Астанада Қорғалжын деген осы жерде 70 километр жерде туып өскенбіз. Осы Астанада бір 18 жасымыздан бері тұрып жатырмыз. Менің аты-жөнім Лаура Сабыржанқызы, мен Павлодар облысының тумасымын. Жасым 37-де. Әсілмен танысуымыз бір хабарламаға байланысты болды. Бір отбасыға көмек керек болып, сол көмекке көмек жасайтын адамдарды іздедім. Сонда интернет желісінен, Инстаграмнан таптым. Бірнеше жобаларға екеміз қатысып, одан кейін топтың ішіне кірдім. Осыдан 4 жыл бұрын әлеуметтік желілер шыққан кезде Инстаграм парақшасында бір семьяның суретін көрдім. Көп балалы отбасы екен. Ол отбасына
көмек мұқтаж екен. Соны мектеп уақыты, мектепке балаларын дайындауға көмек керек екен. Сонымен хабарласып, дәлелдеп, қандай көмек керек екен, қандай зат керек екен, размерлерін біліп, сол үйге сосын сатып алып, көмегімді апардым. Сол кезде, сол балалардың қуанышты жүзін көргенде өзімді бақытты сезіндім. Содан кейін сол адамдар маған ұсыныс жасады. Сіз де бізбен бірге мүмкін осылай жұмыс істейсіз деп. Сол кезден бері осы 4 жыл бойы осы топпен, осы командамен осындай мейірімділік жұмысқа атсалысып жүрміз. Ерекше Иван Николаевич деген көз көрмейтін қариямыз бар. 10 жылдан астам болдым, көзі көрмей қалған. Ол кісінің мүгедектік растайтын құжаты да болған жоқ. Біздің еріктілеріміз Гүлмира сол кісіні комиссияға да апарып, тексеріске де апарып, ауруханаға да апарып, сол құжаттарды реттеп берді. Енді оған акиматтың көмекшісі келеді жұмасына 2 рет. Бірақ біз де оны тастамай, әр жұмада барып, ыстық тамақ апарамыз. 3-4 күн ішетін, содан кейін әр түрлі тағамдарды апарамыз. Мысалы, 42 айында біз ақша жинап, оған көмір әпердік, ағаш әпердік. Енді қыста ол жырылда отырады. Жағдай жақсы қазір ол. Я сначала не поверил. Мен басында олардың мейірімділігіне, олардың адал ниетіне сенбедім. Маған жақсылық жасамақшы болып көрінген алаяқтар шығар деп ойладым. Сөйтіп, олар әр келген сайын көбейе бастады. Айтайын дегенім, Айгүл жалғыз өзі ғана емес, әр кезде қасына қосып ерікті әкеліп отырды. Мен олардың таза, мейірімді ішкі жан дүниесіне сендім. Кейбір кезде Гүлмира іс сапарларға кетеді. Іс сапарда болған кезде маған келмейді. Содан менің басыма неше түрлі ойлар келеді. Шынымен мені ұмытты ма? Шынымен мені тастап кетті ме? Шынымен солай ма? Мен ол болмаса, не істейтінімді елестетеді алмайым. Кейіннен ол бір сәтте пайда болады. Ол келгенде менің қуанышымда шек болмайды. Ол мен сапардан келдім деп айтады. Мен одан енді қайтадан келетін боласың ғой деп сұрайды. Я, енді келіп жүрем дейді. Оларға үйренгенім соншалық. Мен үшін туыстарыма қарағанда осы еріктілерім қымбат. Как эти волонтеры. Көп балалы аналарға да көп көмек жасаймын. Мүмкін әже ретінде ойлаймын, балалар біздің болашағымыз. Балалар ешқандай қысылу деген болмау керек. Ол қандай отбасында туса да, көп балалы ма, жалғыз ба, ол балалар сондай бәрі бірдей болу керек. Сосын сондай отбасына көп көмектесеміз. Біз сол отбасыларға бірінші рет барғанда әрталай сезімді сезіндік. Жыладық та, қорықтық та. Кейбірлер жерде сондай нашар жағдайда кіріп келгенде қолдары құлап ататын, немесе шыққандары жүгіріп жететін жағдайлар да болды. Көбінесе қатты қиын жағдай көргенде, немесе ауру балаларды көргенде машинаға сосын шыққасын отырып алып жылаймыз да, сөйле алмаймыз да, өзіміз қалайды. Жабылып қаламыз да кішкене бір өзімізге келгенше. Әртүрлі жағдайлар болады. Мен 3 балам бар, жалғыз басты анамын. Осындай маған көмектесетін кісілерім бар. Үнемі маған жаңа продукты жағынан, киім жағынан, және бүкіл жағдайымды жасап, жаңа қаншама адамдар осы продукты әкеп береді маған. Памперс-памперстей, тамақ-тамақтай, тағы не керек, бүкіл жаңа балалардың ойыншықтарын, киім-кешек, аяқ киімдер.
Солай осындай кішкентай бөлмеде өмір сүріп жатырмын үш баламен, өзім асырап жатырмын. Үлкен қызым школ оқиды, кішкентай қызым бір жас, 8 ай, 3-ші 6 ай өзім осылай өмір сүріп жатырмын. Осындай жерде жетпейді, бірде бар, бірде жоқ. Осы кісілерге көп рахметімді айтамын. Алладан қайтсын, менен қайтпаса да. Сізге не керек, қандай зат керек? Мен айтамын, памперсім жоқ, пиязым жоқ, майым жоқ. Мен айтамын, ұялмай. Соның бәрін әкеп береді. Әлі де әкеп беріп жатыр. Үнем WhatsApp-тан звондап, сізге не керек, жағдайыңыз қалай деп көбіне звондап сұрап тұрады. Оған да рахмет. Бұл жерде көп 20 шақты көп балалы, жағдайы төмен осындай отбасылар өмір сүреді. Мүмкін бір баласы бар, екі баласы бар, бірақ та енді жағдайлары өте нашар, қиын, жетпейді. Осыларға көбінесе киім әкеп беріп, сосын өздері бір қайсынан кім не керек, соны өздері алып алады ғой. Мысалы көптеген жанұялар бар, қиын жағдайға ұрылып қалған, немесе қиын жағдай болып қалған, бірақ оларға бір-екі рет көмек көрсеткен соң, олар өздері талпынып, тырысып, ары қарай өздері алып кете алады. Мысалы бізде сонда отбасы болды, әйелді, күйеуді, екеуді мүгедек. Әйелінде қол жоқ, күйеуінде аяқ жоқ. Бірақ олар қатты қиналғанша ешкімнен көмек сұраған жоқ. Күйеуі қиын жағдайға ұрынып қалды, жұмыста 2 ай жалақысын алдап бермеді. Содан кейін бізге хабарласып, біз Инстаграмға жарияладық. Содан кейін бізге жазылған адамдар көмек көрсетіп, біз оларға 1-2 ай жейтін азық-түлік апарып бердік, балаларына памперс апарып бердік, киім, бәрін жағдайларын істеп, содан олар сол 1-2 айда тырысып, жұмысын ауыстырып, басқа жұмысқа шығып, бәрі жақсы болып, сосын олар өздері маған жазды, рахмет, Алла риза болсын, енді өзіміз тырысып, ары қарай өзіміз жағдайымыз табамыз деп. Сондай да жағдайлар болады. Кейбірлер кісілер бар, көбінесе жалғызбасты басты аналар, олар бізге қалай дейді. Мен жалғыз басты ана, маған бәрі көмектесу керек. Маған көмектесіндер, мен жұмыс істей алмайым, ештеңе істей алмайым, үйде отырам, маған көмек керек деп. Бірақ, мысалы, біздің еріктіміз Лаура, мысалы, ол да жалғыз басты ана ғой. 4 баласы бар, ең кішісі бірден ғана асты. Бірақ ол үйде отырмай, біреуден көмек сұрап, өзі баласын 40 күнге келе салып жұмысқа шықты. Өзі жұмыс істейді, тағы да тренингтер өткізеді, тырысады бір қай жақтан ақша табамын деп, қалай балаларды өсіремін деп, ешкімнен сұрамайын. Одан соң өз балаларының қалын ойламай, бізбен бірге еріктілікпен айналысады. Гүлдана деген қыз, ол Рудный қаласының балалар үйінің түлегі. Астана қаласында онкологияда жатқан. Біз 5 ай бойы оған көмек көрсетіп, химиядан шаш түсіп алған. Парикті әпердік, киімінді әпердік, дәрінді бәрін әпергеміз. Бірақ өкінішке қарай, алдындағы жұмада ол қайтыс болды. Жасы 16-да. Туыстары жоқ болғасын, балалар үйі оны жерледі бірақ тасын іштеген біз қоймаймыз еді. Оның қаражатымыз да жоқ, ол біздің міндетіміз де. Содан соң біз Инстаграмға сбор аштық. 160 мың жиналды. Сол 160 мыңға, біз 45 мыңға темір оградқасын сатып алдық. 70 мыңға, 72 мыңға тас заказ бердік, сатып алдық. Содан кейін ақыретін бәрін сатып алып, қалған ақшаға сол балалар үйдің, қалай айтайын, көңіл шайына компит, сондай нелерін сатып алып, атқардық. Негізі біздің
жұмысымызда көп адамдар мысалға иә қайырымдылык қорларына барып атады, не болмаса қайырымдылык бір істер шаралар жасағылары келеді, бірақ қайда баруды, не болмаса қалай ол отбасыларды табуды, кімге қандай көмек керек екенін білмей жатады. Сондықтан біздің басты мақсатымыз, бізде олардың мысалға тізімдері бар, иә біз әрбір семьяның жағдайын білеміз, оларға қандай көмек керек екенін білеміз. Сондықтан сол екі жақты ұштастырып бір ортақ пайда жасау ғой, ортақ дұрыс ниетпен көмек жасау. Сондықтан бұл еріктілікті жасайтын адамдар негізі көп, бірақ әрбіреуінің жасаған ісі әртүрлі. Мен ойлаймын, әр адамның мүмкін міндеті емес, бірақ та еріктілер деген ол негізі орысша айтқанда неравнодушный человек дейді ғой. Неравнодушный деген әр нәрседе бейқам емес кісі. Ол кісі қазір өзі өмір сүргесін мейірімділік әр жерде болу керек. Мен даже балаларым айтам, далада кетіп баратқан мысық мяулап тұрса, мүмкін әр адам жай өте береді да, еріктілер сондай жаңа бейқам емес, иә оны жай өтпейді. Байқайды, қай жаққа барады екен мынау мысық, қайдан шығып кетті екен, бұның иесі бар ма екен деп. Өз үйіне ала алмаса да анау парақшаға жариялап хабар беріп, мүмкін кім алады деп. Еріктілер соншама сондай бай адам болмау керек, әр адам ерікті бола алады деп ойлаймын. Негізі арнайы корзиналар бұл үлкен нелерде қойылады, супермаркеттерде. Адамдар өздерінің алған мысалға жасаған өз үйлеріне де алған мысалға тамақтарынан болсын, азық түліктен болсын, сол корзинаға салып өздерінен бір не ретінде, көмек ретінде қалдырып жатады. Ондай іс шара бізде Астанада жақсы дамыған. Иә, міндетті түрде оны жинақтаймыз. Кей жұмаларда мысалға бір түрлі болады, екінші жұмада мысалға көбіректеу болады. Оның жиналуын мысалға біз тура қадағалай алмаймыз ғой. Сондықтан жиналғанына байланысты керекті отбасыларға, хабарласқан отбасыларға, шынымен жағдайы қиын отбасыларға апарып отырамыз. Телефонымызда бір 30-40-тай отбасы бар шығар, көп балалы. Өйткені кейде былай болады, өзімнің менің жолдастарым бәрі біледі енді мен қайырымдылықпен айналысатынды. Кейде олар да көмек бергісі келеді да звондап қалады, сенде осылай осылай көмек көрсетейін деп едім, сонда семья бар ма деп. Иә, қай районда керек, қандай семья керек, соларға бере қоямыз. Өте қуаныштымыз біз көмектескенде, тек қана өзіміз алып беріп жатқан жоқ. Осындай мұқтаж адамдар көп болса, соншама жомарт адамдар да көп. Негізі әрбір адамның қолынан жақсылық жасау келеді, және де оны шын жүректен жасау керек. Кез келген уақытта қасыңда жүрген, кез келген уақытта кез келген адамға көмек керек болып қалуы мүмкін. Жақсы сөзімен, жақсы әңгімесімен біреу-біреуіне себепші дегендей өзі көмекке салмаса да, менің телефонымды берсе де, тағы да басқа қыздардың телефонын берсе де, сол да, мен ойлаймын, ол да сондай көмек адамға. Мен түсінемін, мен алғаным бергенімнен көп. Олардың эмоциясын алам, ризашылығын алам. Сондай көп деген әртүрлі жақсы нәрселер өзім үшін алам. Содан кейін мен оны тастай алмаймын. Ол өмірімнің үлкен бір бөлігі.